Жақсы емес қой машиналар. Неге? Қағаз болады ғой. Қай жылғы мынау машина? 2000. 2000 жылғы. Иә. Қанша уақыт болды айдап жүргеніңе? Бұны алғаныма, шынын айтсам, бір апта болды. Бір апта болды. Осы жерден алдым, өзім Шымкенттікімін. А, қаншаға түсті? Бұл 700-ге түсті ғой. 700-ге түсті. Жақсы. Бұған дейін бұндай айдап көрген бе едің? Бұған дейін не айдадың? Бұндай емес, Нексия айдағанмын, Нексия 1. Аха. Нексиядан осы дұрыс па екен? Дұрыс қой, иә, бәрі дұрыс қой енді. Объем қанша? 1,2, 1,8 ғой. 1,8. Иә. Аха. Жалпы қытайларға сенім қалай? Қытайларға сенім болғанда, олардікі жақсы емес қой машиналар. Неге? Қағаз болады ғой. Қағаз? Қай жерінен? Иә, мыналар. Бәрі? Мына металдары жұқа да бәрі ше. Аха. А, сенім жоқ. Иә. Астананың қысына шыдап бере ма? Шыдап жүр, осы Астананың машинасы ғой енді. А, осыған дейін Иә. шыдап көрді ма? Иә, шыдап көрген Минус ғой. 30 градуста от алып деген секілді. Иә, бір басам, сразу давать болады ғой. Хорошо. Жақсы, все, Аха. рахмет. Жақсы. Жолда қалдырмасын.